электрондық темекіге әзірге тыйым салынбайды. Бас санитар Жандарбек Бекшин елімізде еркін сатылатын бұл тауардың зиянды екен ерекше атап өтті. Бірақ оның саудасын тоқтату үшін заңға өзгеріс енгізу керек деп отыр. Айта кетейік, ақшта соңғайда электрондық шылымнан 6 адам көз жұмды. Америкалық мамандар түтікше ішіндегі сұйықтықтың құрамынан зиянды заттар тапқан. Алайда әлемдегі қайғылы жағдайлар тиісті орындарға сабақ болмай тұрған сияқты. Айдар вейпке көшкелі кәдімгі шылымға деген тәуелділіктен арылғанын айтады. Электрондық темекінің тұрақты тұтынушысы түтікшеден шығатын будың қоршаған ортаға зияны шамалы дейді. Құрылғының өзге де тиімді тұстарын жіп кетізді. Не пахнет никаким табаком. Вейптен киіміңе иіс сіңбейді. Кез келген жерге ұялмай барасың. Үйде сайбақта отырып шеге бересің. Тыйым салынбаған. Ең бастысы электрондық темекіде өкпенді құртатын смала жоқ. Елімізде жаңа темекіні ермек ететін жастар жыл санап артып келеді. Тиісінше оған қажетті құралдар мен сұйықтық сататын дүкендердің саудасы қызып тұр. Құмарлықты кәсіпке айналдырғандардың бірі Алексей. Ол электрондық темекінің зиянды екенін жасырмайды. Бірақ шылымнан шығатын түтіннің залалынан әлдеқайда жақсы деген пікірде. Электронные сигареты вредны. Электрондық темекінің аз мөлшерде зияны бар, бірақ темекін тастай алмай жүрген адамдарға осыған ауысуға кеңес бере аламын. Бұның құрамында табак өнімдері жоқ. Бұл бірі екіншіден сұйықтық глицерин және хош иістендіргіштерден тұрады. Оларды күнделікті жеп жүрген тамақтан табуға болады. Одан түтін емес, бу шығады. Алайда ақш билігі заманауи шылымға тыйым салатын заң ұсынып отыр. Өйткені аталмыш темекінің буын будақтатқан 450 адам ауыр дертке шалдыққан. Оның алтауы қайтыс болды. Ал бас санитар Жандарбек Бекшин электрондық темекі саудасын бақылауға алу оңайға соқпайтын жеткізді. Сондықтан жауапты комитет түтікше ішіндегі сұйықтықтың сапасын тексеруге әзірге асықпайды. Мы в свое время об этом говорили. Вейптің адам ағзасына зиян екенін айтып келеміз. Біз табак өнімдеріне қарсымыз, бірақ оған тыйым салу жөнінде ақылдасып жатырмыз. Заңға өзгеріс енгізу керек. Ол ұзақ уақытты талап етеді. Ақштағы қайғылы жағдайды естіп жатырмыз. Өте өкінішті. Электрондық шылымдарға зерттеу жүргізген америкалық мамандар болса, олардың құрамында шамадан тыс е дәрумені барын анықтады. Ол адам ағзасына пайдалы болғанымен газ күйінде кері әсерін тигізеді екен. Сондықтан ғалымдар жаңа өнімге әлде зерттеу жүргізу керектігін алға тартып отыр. Сымбат Ғалымбекұлы, Алмас Нұрдос, КТК, Алматы.